Бұрын қазақтар қыз ұзатқанда не болғанын білесіз бе? Бұл жай ғана той емес, бұл ұрпақ пен дәстүрдің аманаты. Қыз ұзату қазақ халқының ең қасиетті дәстүрлерінің бірі. Қызды жаңа әулетке үлкен құрметпен шығарып салған. Қалыңдықтың басты белгісі сәукеле. Бұл тек әшекей емес, жаңа өмірдің символы. Ең әсерлі сәт ата-анамен қоштасу. Бұл жерде бата беріліп, ақ тілектер айтылған. Қыз ұзатуда арнайы жырлар айтылған. Бұл қыздың жаңа өмірге аттануын білдірген. Ежелгі қазақтар қызын ұзатқанда ең жүрек ауыртар дәстүр болған. Ол сыңсу. Қыз ұзатар алдында қалыңдық сыңсу айтқан. Ол ата-анасымен, туған жерімен қоштасқан. Ата-анасымен үлкендер бата берген. Бұл қыздың жолы ашық болсын деген тілек. Қызды күйеу жағы алып кетеді. Бұл екі әулеттің байланысының белгісі. Қыз ұзату дәстүрі ғасырлар бойы сақталып келеді. Бұл туралы көптеген деректерде жазылған. Соның ішінде қазақ ғалымы Шоқан Уәлиханов еңбектерінде кездеседі. Бүгінде бұл дәстүр өзгерсе де, оның мәні отбасы, құрмет және рухани байланыс. Қыз ұзату мен сыңсу дәстүрі ғасырлар бойы сақталған. Бұл қазақ халқының рухани мәдениетінің маңызды бөлігі. Ата-бабамыздың мұрасы, біздің болашағымыз. Бұл дәстүр ата-бабамыздан қалған аманат. Видео ұнаса, лүпіл басып, пікір қалдырып, каналыма жазылыңыз. Рахмет!